Мемлекеттік қызмет абыройлы міндет. Осы жауапты салада еңбек етушілерді жан-жақты тәрбиелеу заман талабы. Бұл бағытта елімізде мемлекеттік басқару академиясы қарастырылған. Қазір Шымкенттегі филиалында 40 маман дәріс алуда. Кезекті сабақ антикор ғимаратында өтті. Ашық есік күнінде тәлімгерлер не үйренді? Тілші сабақтасын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі атауын естігеннен-ақ азаматтың бойына үрей туындайтыны сөзсіз. Бірақ мемлекеттік қызметшілердің бұл салаға көзқарасы оң болуы керек, дейді мамандар. Біздің жас мамандарымыз осы антикор десе қорқып жатады. Дұрыс бағытты алу үшін, түсіну үшін, арышағындармен жұмыс істеу үшін, қалай олармен жұмыс атқарған кезде ең бірінші халыққа деген көзқарас. Бізде барлық заңдар адамға бағдарланған ғой. Сол адамға бағдарланған заңдардың бірі ол бүгінгі таңда жәрдем беру. Бұл күні мемлекеттік қызметке жаңадан тағайындалған 40 маманға антикордың жұмысы таныстырылды. Құжаттарды қабылдау, азаматтарға сапалы қызмет көрсету бойынша түсіндірме жүргізілді. Сыбайлас жемқорлық қылмыстары тек қана пара, жаңа айтып өткендей, пара алу, пара беру немесе парақорлыққа делдал болу емес. Ол жерде кез келген алаяқтық, мемлекет қаржысын жымқыру, және лауазымдық өкілеттіктерін теріс пайдалану, асыра пайдалану сияқты қызметтік жалғандық жасау сияқты қылмыстар жатады. Жас мамандар жұмысқа орналасу бойынша сұрақтарын жолдады. Сондай-ақ мемлекеттік қызмет саласында кездесетін сыбайлас жемқорлық әрекеттеріне тосқауыл болу жайында мол мағлұмат алды. Қандай қиын ситуацияға, яғни жағдайға түсуімізге байланысты, мысалы, біз жаңадан кірген мемлекеттік қызметшілер болғандықтан, бізге заң аясында оқығанымен, бізге бәрібір ауыз екі түсіндірген өте қызығырақ болды. Өзімізге қажетті мәліметтердің бәрін толықтай алдық. Антикор ғимаратында халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы негізінде ашықтыққа жол берілген. Азаматтарға қолайлы орта қалыптастыру үшін мұнда кабинеттер шынайнектермен жабдықталған. Салтанат Асанәліқызы, Перизат Биназарқызы, Рулан Рүстемов, Алмаздан Абекұлы, жаңалықтар.